Осыдан 3 ай бұрын үшін ара мобилизация жариялаған Ресейде енді елден кетіп қалған азаматтарға көбірек салық салынуы мүмкін. Көрші елдің мемлекеттік думасы қазір салықты арттыруға мүмкіндік беретін заң жобасын әзірлеп жатыр. Бұл туралы Ресей мемлекеттік думасының төрағасы Вячеслав Володин мәлімдеді. Ресей парламенті төменгі палатасының төрағасының сөзінше елден кеткендер әрі қарай да ресейлік компаниялардағы жұмысын қашықтан жалғастырып жатыр. Сондай-ақ бұрынғыша барлық жеңілдіктерді пайдаланып келеді. Сондықтан елден қашып кеткендерге салынатын салықты көбейткен дұрыс дейді. Бұған қоса өзін-өзі жұмыспен қамтыған азамат статусынан да айыруы мүмкін. Осылайша Ресей үкіметі елден кеткен азаматтардың барлық жеңілдіктерінің күшін жоюды көздеген. Қазір көрші елдің билігі заңнамаға тиісті өзгертулер енгізіп жатыр. Айта кетейік, Ресейде ішінара мобилизация жарияланғаннан бері елден еңбек жасындағы жүздеген мың азамат басқа елдерге кеткен. Көбі отанына қайтып оралғанымен шетелде қалғандары да біршама.